Сәлеметсіңдер ме балалар? 2-ші сыныптың әдебиеттік оқу пәні 72-ші сабақтың тақырыбы ертегі айтамыз. Бүгінгі сабақта сендер ертегінің мазмұны бойынша сахналық көрініске қатысатын боласыңдар. Бірінші тапсырма: ертегінің түрлерін есіңе түсір. Жан-жануарлар туралы ертегілер, қиял-ғажайып ертегілері, хикаялық ертегілер, тұрмыс салт ертегілері. Олай болса, бүгінгі сабағымыз жыл басына таласқан жануарлар туралы ертегі болмақ. Ерте заманда жан-жануарлар жыл басы болуға таласыпты. Жыл қайтыпты: мен алысты жақын қыламын. Сүтімді ішеді, қылымнан арқан жіп еседі. Адамға менен пайдалы мал жоқ. Жыл басы мен боламын. Сонда түйе айтады: мен ауырды көтеріп, неше айлық алыс жерлерге апарамын. Көде, жусан жеймін, не кез келсе соны қорек етемін. Шөлге де шыдап жүре беремін. Жыл басы болу маған лайық. Сиыр айтады: адам егінді менімен егеді. Сүтімді ішеді, құрт май жасайды. Жыл басы болуға мен лайықпын. Қой айтады: мен болмасам, қазақ үйін немен жабар еді? Жүнімді алып киіз басады, киім тігеді, арқан жіп еседі. Сүтімнен құрт май алады. Шаруаға менен пайдалы ешкім жоқ. Болжа: ит пен әтештің сөзін болжа. Олардың рөліне еніп сөйле. Ит айтады: мен болмасам, сендерді қасқыр жеп тауысар еді. Дұшпан көрінсе үріп, абалап, еме хабар беремін. Әтеш айтады: мен болмасам, адамдар жұмысқа бармай, ұйықтап қалар еді. Мен таң атты деп шақырып хабар айтамын. Тышқан не айтарын білмей тұрды. Қулық ойлап, жиналған көпке былай деді: бұл таластан еш нәрсе өнбес. Жылды қарап тұралық. Кім бұрын көрсе, сол жыл басы болсын. Түйе өзінің бойына сенетін. Менен бұрын кім көреді? Деп тышқанның сөзін қоштайды. Барлығы жылды қарап тұрады. Тышқан жорғалап түйенің өркешіне мінеді де отыра береді. Сөйтіп, тышқан жылды бәрінен бұрын көріп, жыл басы болыпты. Бойына сенген түйе жылдан құр қалыпты. Ақ сандық, көк сандық жинағынан алынған ертегі. Үшінші тапсырма: мұғалімнің көмегімен ертегінің түрін анықта. Бұл ертегі жануарлар туралы ертегілер түріне жатады. Төртінші тапсырма: бағала. Саған қай жануардың сөзі ұнады? Маған тышқанның сөзі ұнады. Ол өзінің ақылдылығын пайдаланып, жыл басы болып кетті. Бесінші тапсырма: дәптермен жұмыс. Суретке қарап, жыл атауына ие болған жануарлардың атын жаз. Жыл басы болған тышқан. Тышқан жорғалап, түйенің өркешіне отырады. Сонан соң жылды бәрінен бұрын көріп, хабар беріп, жыл басы болады. Енді бұл жерде бірінші тышқан, сиыр, барыс, қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, мешін, тауық, ит, доңыз. Қорытындыла. Алтыншы тапсырма: ертегінің соңғы сөйлемін оқы. Түйе неліктен жыл басы бола алмады? Түйеде қулық пен жылдамдық болмады. Содан соң жылды бәрінен бұрын тышқан көріп, хабар беріп, жыл басы болады. Түйе бойына сеніп, құр қалады. Үйге тапсырма: ертегінің мазмұны бойынша сахналық көрініске дайындал. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.